Міне мына клеймен енді стразный лентаны жабыстырып үйренеміз. Стразный лентаны сызықтың бойымен мына клейдің ұшы үшкір ыңғайлы, сондықтан осылай сызып шығасыз. Бірінші кезде жайлап сызсаңыз болады. Егер бұрыннан жұмыс істеп жүрсеңіз, қиындық тудырады деп ойламаймын. Міне осылай стразный лентаның размері 2,5 2 мм, 3 мм өзіңізге ұнаған размерін алуыңызға болады. Және әртүрлі цветтен алуыңызға болады. Бұл метрлеп сатылады магазинде, фурнитура сатылатын. Сосын ақырындап жайлап осылай клейдің жүрген жерімен клейлеп шықсаңыз, берік болып, күшті болып тұрады. Бұл неге стразный лентаны жабыстыратын себебіміз, өйткені бұл да тіккен кезде орнын қисайып жылжып кетеді. Менің өзімнің мақсатым осылай жабыстырып тігу, өйткені стразный лента түзу болып жабыстырылады да, сол күйінде тігіледі. Егерде сразу жабыстырмай тігіп көрсеңіз, мықты қисық болып шығады. Сондықтан осылай мен көріп тұрғаныңыздай қисық жерлерін реттестіріп, келтіріп түзеп аламыз да, қайшымен керек жерін қиып тастаймыз. Әр уақытта артықтау алсаңыз, кішкене итеріп, ысырып жіберіп, орнына келтіріп алуыңызға болады, бірақ қысқа қылып алмаңыз. Стразный лента желательно 1-2 стразы артық болғаны жақсы. Міне осылай ерекше жылтырлап тұру үшін стразный лентаны жабыстырғаныңыз әшекейіңізге әдемі жылтыр көрік беріп тұрады. Міне мына жағын параллельно симметрично қылдырып, жаңа көрсеткенімдей жабыстырасыз. Міне осылай түзеп жабыстырып жатырмыз. Дәл осындай қылдырып. Міне мына жерде көрсеткім келіп тұрғаны, міне көріп тұрсаңыз қолыңызбен, мына үшбұрыш жерін обязательно байқасаңыз, осылай келтіріңіз. Міне ең айқасқан жері көріп тұрсаңыз, міне осылай желательно біреуін ұзынырақ, біреуін қысқалау қылдырсаңыз, осылай үшбұрыш болып, өзі форма болып жабысады. Сол әдемі болып тұрады осылай жабыстырған кезде. Мына астында көріп тұрғаныңыздай домалақ жасыл цветті хрустальды қате жабыстырғанмын, өзіме ұнаңқырап тұрған жоқ, сондықтан қазір ауыстырам. Міне көріп тұрсаңыз, мынандай тас жабыстырғым келіп тұр. Бұл лодочка деп аталады. Осыны тоже клейлеп алсаңыз болады осылай орнына сурет бойынша. Желательно түзу жабыстырғаныңыз дұрыс. Содан кейін тіккен кезде дәл солай түзу түсетін қылдырып. Міне осындай қылдырып ауыстырып жабыстырдым тасты. Тастары жабысып тұр, хрустальный лента жабыстырылып тұр. Барлығы орнында. Енді тігіп бастаймыз. Тігу үшін мен мынандай мононит 0,1 деген 1 мм деген, міне көріп тұрсаңыз размері. Осындай мононитпен қолданамын. Бұрын сенбейтін едім, үзіліп қалады деп, бірақ қанша қолданып жүрмін, ондай подбайт еткен жоқ. Осылай сабақтап аласыз, кәдімгі ине сияқты, ине жіп сияқты. Бұрын 4 түндеп тігетін едім, қазір 2 түндеп те тігіп жүрмін, қорықпай, өткені ол да жақсы нық ұстайды екен. Міне осылай сабақтап алып, астыңғы жағындағы мына жіптің соңғы бөлігін байлаймыз. Байлау әдісін міне көрсетіп жатырмын. Желательно 2-3 қайтара нық қылдырып түйіндеп алғаныңыз дұрыс осылай. Міне көріп тұрғаныңыздай 4 рет, 5 рет айналдырып, өзіңізге ыңғайлы қылдырып түйіндеп аласыз. Өйткені осы түйіндегенімізге бәрі байланысты. Шығып кетіп жатса, моншағыңыз шашылып төгіліп кетпес үшін желательно жақсылап түйіндеп алғаныңыз дұрыс. Міне түйіндеп болдық. Енді артық жібін қиып тастап жатырмын. Міне жақсылап тексеріп аласыз. Және көзге көрініп тұрған болу керек. Осылай түйінделіп тұрады. Енді осы түйіндеп тіккеніңіздің ең басты ответственный жері осы. Міне хрустальдан бастап тігіп бастап жатырмын. Артынан, сеткінің артынан кіргізіп, сосын мана түйіндеген екі тіннің ортасынан инеңізді шығарып аласыз.
ол да маңызды этап, өйткені шығып кетіп үзіліп кетпес үшін обязательно жақсылап түйіндеп, нық қылып түйіндегеніңіз жақсы. Міне хрустальдың артынан мен обычно осылай тігемін. Артынан кішкене итеріп отырсаңыз, хрусталіңіз шығыңқырайды, сол кезде осылай екі қапталына тіге берсеңіз болады. Желательно 2-3 рет қайтара тігіп, өзіңіздің тіккеніңізге сенімді болу үшін түйме таққан құсап тігіп алсаңыз өте жақсы болады. Бір қолыңызға лескіні ұстап отырсаңыз, жіпті көп шатаспайды. Міне мен тігіп, кішкене артын тағы да бір түйіндеп жіберіп жатырмын. Өйткені басқа тіккен кезде ығысып, немесе жібі босап кетпес үшін жақсылап байлап тастап жатырмын. Міне осылай артынан лескінің жіптің артынан осылай түйінделеді. Қатты қылып түйіндесеңіз болады. Барлық тігістеде осылай түйіндеу әдісін пайдаланып отырсаңыз ерінбей. Міне сосын жіптерді қиып қайта-қайта үзіп тұрмас үшін лескінің арты 2 қабат, соның ортасынан өткізіп жіберіп, жақын жерлерді мен тіге берем. Өйткені біріншіден лескі көрінбейді, екіншіден жіпті қайта-қайта түйіндеп отыру рискті шашылып кетуге. Сондықтан жібіңіз артық болса, көршілес тұрған кестені тіге берсеңіз де болады деп ойлаймын. Мен өзім әдісім осындай, тігу әдісім. Міне ендігі этап, мына стразный лентаны тігіп бастап жатырмын. Бастапқы сеткісінен бастап 2 стразы қалдырып арасын тігіп бастаймыз. Міне көріп тұрғаныңыздай нық тұр, кристалл ешқайқа қозғалмайды, қисаймайды. Мына клейлегеніміз бар, тіккеніміз бар, сондықтан күшті қылып тігілді. Енді міне стразный лентаны тігіп бастап көрсетіп жатырмын. Міне шығарасыз, 2 стразный ленті қалдырып, мана біріншісін уже тігіп жібердім. Артынан да, үстінен де жібіңізді тексеріп отырыңыз, артық жіп қалып салбырап қалмас үшін. Міне осылай көрінбейтін жіппен әдемілеп тігіп шығып жатырмын. Міне артық қалған жіптерді тексеріп тартып тігіп жатырмын. Кейбір кезде өстіп шошайып қалып қояды, көрінбей. Сондықтан до конца бәрін тексеріп, тщательно. Сосын стразный лентаны тіккен кезде арасына тұрып қалады. Сондай моменттерін учитывать етіп, аккуратно тігіп, дұрыстап, 1-2 тігіп үйреніскеннен кейін қолыңыз үйренеді. Міне осылай тігіп бастайсыз. Міне 2 тас қалдырып, ортасынан шығардым да, қайтадан тігіп жатырмын, көріп тұрғаныңыздай. Міне осылай лескіңізді ұстап отырып, жібіңізді тіге бересіз. Көрсетілген схема бойынша барлық стразный лентаның бойымен тігіп шықтық. Міне көріп тұрғаныңыздай. Міне енді ұшына келіп, ұшында тұрған кристалдың артын тігіп жатырмын. Манағы көрсеткен әдісімдей кристалды кішкене итерсеңіз, бугорок болып шығады. Сонан түйме таққан құсап, тігіп, нық қылдырып тігесіз. Енді бір қайтарап, 2-3 рет қайтарып тіксеңіз өзіңізге жақсы. Өйткені қазір түйіндегенде жіпке өзіңіз сенімді болу үшін. Міне қарап тұрсаңыз 2-3 қайтара тігіп жатырмын. Хрустальды тасты. Егер бұлай әдіспен келмесе, кәдімгі түйме таққан құсап тігіп тіге бересіз. Міне осылай түйіндеп көрсетіп жатырмын артын. Өйткені бүкіл тігісте сізге осы түйіндеу керек болады. Барлығында да жібіңіз енді бітіп қалады, қайттан байлайсыз. Сол сияқты мана көрсеткенімдей бірінші бастап қадап алып, енді жіптің шығу жолын көрсетіп жатырмын. 2-3 қайтара түйіндейсіз де. Міне 3-ші қайтара түйіндеп жатырмын. Басып тұрып түйіндеңіз. Сосын болғаннан кейін
2-3 рет айналасын осылай тігіп жіберіңіз, өйткені леска шығып кетпей нық өзіңіз мана айтқан сияқты сенімді болу үшін 2-3 рет қайталап мен солай тігіп жіберемін. Қиярдың алдында осылай астынан шығарып созыңқырап жіпті арырақ тігіңкіреп шығарасыз. Міне енді стразный лентаны қайттан жабыстырып жатырмын мына жеріне, мына оюына. Ол енді манағы сізге көрсеткенімдей дәл сондай схемамен жабыстырылады екі жағына да. Бұл жерде басқа стразный лентаның цветін қолданып жатырмын, алтын түс. Өзіңіз әртүрлі түске қолдана берсеңіз болады. Міне осыны қазір жабыстырып қолдансаңыз болады. Міне жабыстырып жатырмын. Бірінші кезде қисық болып шығуы мүмкін, бірақ жасай қолыңыз үйренеді. Міне осылай түп-түзу қылып шығаруға болады. Көріп тұрғаныңыздай қолыңызбен өзіңіз регулировать етіп шығасыз. Сол кезде жабысып қалады. Міне қайшымен қалай қиятынын да көрсетіп жатырмын. Желательно қайшыңыз өткір болса, сеткіні қиып алмай абайлап көтеріңкіреп тұрып кесіп жібересіз стразный лентаны. Көргеніңіздей кішкене созып жіберіп жатырмын. Дәл осылай екінші жағында симметрично істейміз. Міне манағыдай лентаны тіккен сияқты, міне көріп тұрсаңыздар, хрустальдардың бәрі асты тігілген, нық тұр прям. Міне дәл солай осы узорды да тігіп шығасыз. Міне көріп тұрғаныңыздай лескамен екі тастың арасына өткізіп, 2-1 уақытыңыз болса, біреу просто уақыт көп кетеді. Мен 2-2-ден аттап, одан артық болса бірақ қисайып кетеді, егер клейіңіз ашылып кетіп. Бір кездері тек қана тігіске қалып жатса, жуған кезде, например, салбырап кетпеу үшін желательно 2-2-ден арасына салғаныңыз жақсы. Міне осылай тігіп алып, стразналарды орнықтырып болды. Қарап отырсаңыз, барлығы оңай. Қолыңыз үйретіп алсаңыз болды, және аккуратно шыдамдылық керек. Қол өнер ұнайтын адамдарға ол қатты қиын емес деп ойлаймын. Міне көріп тұрсаңыз, бәрін тігіп шықтым.